Я, Рахмет Вайгут Кабердинона, директор средней школы имени Карелина, города Шар, Восточно-Казахстанской области. Дорогие родители и коллеги, сегодня мы с вами поговорим о дистанционном обучении. Наши дети сейчас учатся дома. Что такое дистанционное обучение? Это самостоятельность и ответственность детей. Но надо сказать, что не каждый ребенок приучен к самостоятельности. Все дети разные, и им требуется помощь педагогов и родителей. Родители вообще несут ответственность за обучение детей на дому. Сегодня перед вами выступят психологи со своими рекомендациями. Послушайте их. Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар! Еліміздің тарихында алғаш рет жарияланған төтенше жағдайға байланысты әрбір оқу орындарында қашықтан оқыту өз жұмысын жалғастыруда. Әрине, дәл осы сәтте ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынастың маңызы өте зор. Осыған орай мен Тұрысбекова Назгүл Оралғазы қызы және де менің әріптесім Бақытжан Гүлжан Тілек қызы сіздерге ата-аналар арнап бірнеше ұтымды пайдалы кеңестер ұсынғымыз келеді. Уважаемые родители, за последнее время наша жизнь кардинально изменилась. Дети находятся на карантине дома. По этому поводу дети не имеют возможности видеться с друзьями, как раньше, выходить на улицу и, конечно же, испытывать трудности в обучении. Но также наши дети должны понимать, в таком формате можно добиться неплохих результатов. Әрине, кез келген жұмысты бастамас бұрын, ең алдымен тәртіп керек. Сол кезде ғана жақсы нәтиже болады. Осыған орай, сіздер ата-аналар, балаларыңыз бен өздеріңіз үшін күнделікті күн тәртібін ұйымдастырыңыздар. Поскольку дистанционное обучение – это процесс взаимодействия ученика с учителем через интернет, уроки проводятся в асинхронном, также синхронном формате. В синхронном формате обучения учителя используют разные платформы, как Zoom, Skype, также онлайн-мектеп. Они выходят на связь с учениками через видеоконференцию. По этому поводу ребенок должен понимать, что его внешний вид должен соответствовать учебному процессу. И, конечно же, учителю будет приятно на опрятный внешний вид ученика. Сонымен қатар, құрметті ата-аналар, сабақ басталмас бұрын бөлмеде қатан тыныштық орналу тиіс. Әрине, бұл дегеніміз отбасындағы басқа да мүшелері, бұлар бауырлары, сіңілдері, немесе өздеріңіз де кейде байқамай, сабақ барысына бөгет жасауларыңыз мүмкін. Соны да ескерген жөн. Сондай-ақ, сабақ барысында сабаққа қажетті ғана құрал-жабдықтар болуы тиіс. В первую очередь необходимо настроить ребенка на то, что дистанционное обучение такое же серьезное, как и в школе, но между вами будет расстояние. Заранее подготовьте ребенка к онлайн-урокам. Проверьте, имеет ли доступ к интернету, в рабочем ли состоянии компьютеры, планшеты, также телефоны. Және де құрметті ата-аналар, балалардың оқу үрдісіне жауапкершілікпен қарауын қадағалаңыздар. Әр бала мұғалімдердің қойған сұрақтарына жауап беріп, сабаққа белсене қатысуы керек. Сондай-ақ, құрметті ата-аналар, интернет желісінде балалар ұзақ уақыт өткізеді. Осыған байланысты балаларда шаршау болады. Сіздердің міндеттеріңіз балалардың оқу үрдісі кезінде денсаулықтарын қадағалау. Ол үшін сабақ аяқталған кезде сіздер сергіту жаттығуларын өткізгендеріңіз дұрыс. Мысал ретінде, әртүрлі көзге арналған, қолдарға, саусақтарға арналған жаттығуларды да орындауға болады. Часто беседуйте, спрашивайте, какие сайты посещает ваш ребенок, с кем общается и как проводит свободное время в интернете. Сәлеметсіздер, құрметті оқушылар және ата-аналар. Өзімді таныстыра кетсем, Шар полиция бөлімінің кабинетке толмаған істер жөніндегі инспекторы, полиция аға лейтенанты Омаров Бағдат Тұрдыбекұлы. Шар қаласы бойынша маған бекітілген Карелин орта мектебінің оқушыларына, ата-аналарына қатаң түрде ескертемін. Қашықтықтан оқуға байланысты үйді жасөспірім балаларыңызды сайт, басқа да сайт жүйесіне кіргізбеуге қадағалауларыңызды сұрайын. Және де жасөспірімдеріңізді, балаларыңызды түнгі мезгілде
түнгі мезгілде ата-ананың еріп жүрінсіз көшеге жібермеуді сұраймын. Оқу үрдісі балалардың көп күш жұмсауын қажет етеді. Осыған орай балалардың ең басты құндылығы ол денсаулықтары. Құрметті ата-аналар, сіздердің тараптарыңыздан балалардың уақытылы тамақтануын, дұрыс тамақтануын, және де бос уақыттарында спортпен шұғылдануын, сонымен қатар иммунитетті көтеру үшін қосымша дәрумендер жеуін қадағалауларыңызды ұсынамын. Дорогие родители, мы очень хорошо понимаем, как вам нелегко приходится в данное время. Но не забывайте про самое главное в вашей жизни. Не забывайте о счастье и здоровье в семье. Любите, дарите тепло и радость своим детям. Дети должны чувствовать вашу теплоту и ласку.